Санитарлық талаптар мектептің табалдырығын аттаған сәттен басталып, екінші қабаттағы сыныптар мен дәлізде жалғаса түседі. Төменгі сынып оқушыларын мектептің медицина бөлмесінде жарты сағат сайын қадағалап, қызуын өлшейді. Количество наших учащихся 170. Жаңа оқу жылында мектеп партасына 170 оқушы отырды. Оларға 21 ұстаз дәріс береді. Оқушылармен тығыз қарым-қатынаста болатын қосалқы қызметшілер бар. Сабақ басталмай тұрып, ата-аналар комитетінің кеңесін өткіздік. Сөйтіп мектепке атқарылатын санитарлық талаптармен таныстырдық. Бәрін бұлжытпай орындап жатырмыз. 4-90-дан бастап қашықтан оқу көшкен оқушылар мектебі мен мұғалімдерін сағынып қалса керек, қуаныштарында шек жоқ. Мы учимся в штатном режиме. Көңілкі көтеріңкі. Мұғалімдеріміз бен достарымызды жақыннан көріп қуанып жатырмыз. Әркім санитарлық талапты бұлжытпай орындайды. Сыныптан тыс сабақтарда да босаңсымаймыз. Бәрі заң тұрғысында болуға тиіс. Мектеп оқушыларын жылда ыстық тамақ пен тегін қамтамасыз ететін Каменка және дыс серіктестігінің басшылығы қажетті қаржыны бөліп те қойыпты. Қысқа жетерлік көмірмен де қамтамасыз етпек. Қалымбек Мұхамеджан, Дарқам Жұбаев, Алла Садақасов, арнайы Көкше ақпарат үшін Сандықтау ауданынан.